Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде студенттер арасында 2-ші республикалық тілмар шешендік өнер байқауы өтті. Іс-шараның мақсаты ана тіліміздің абыройын асқақтату, тілдің тазалығын сақтайтын, сөйлеу мәдениеті мен сөйлеу шеберлігі қалыптасқан жан-жақты тұлға қалыптастыру. Сөзге жүйрік шешендер жиналдықта сынап шын көрейік деп бағымызда. Бұл байқауға жалпы ұйымдастырып отырған Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің 95 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Бұл байқауға 114 жоғары оқу орнына осы университет арқылы шақыру жіберілген. Қазір еліміздің 9 өңірінен 14 жоғары оқу орнынан студент қатысып отыр. Шешендік байқаудың басты ерекшелігі алғаш рет тақырыптар сайысында берілді. Қатысушының сөзге тапқырлығы, жан-жақтылығы, логикалық ойлау деңгейі, сөзді қисынан қиыстырып айту шеберлігі сынға түсті. Қатысушылар тақырыпты, жұпты, шығу ретін жеребе арқылы таңдады. Қазылар әр сайыстан соң жеке-жеке талдау жасап, пікір, ұсыныс айтып, жария түрде баға берді. Бүгінгі желкенін керіп, жалауын көтерейін деп тұрған студенттер арасындағы шешендік өнер байқауы, 2-ші республикалық байқауына былтырдан бері осы ұлт руханиятының жанашыры болып жүрген, қашанда демеушілік жасап келе жатқан Атамұра корпорациясы бас демеуші ретінде биыл да демеушілік жасап отыр. Бұндағы мақсат қиыннан қиыстырып сөз табатын, қиялының ұшқырлығын, ойының тереңдігін, сөз байлығын бүгін сахнада тұрып өзара жекпе-жек ретінде дәлелдейтін жастарды қолдау болса, екіншіден ана тілінің өрісінің кеңеюіне жол ашу, ұлттық құндылықты ұлықтау. Шешендік өнер ұлтымыздың асыл мұрасы. Ол қай заманда, қандай қоғамда болса да, қауымға, көпшілікке үлкен әсер ететін, оның санасын, күш-жігерін тастатын қуатты құрал. Күні бүгінге дейін құдіретін, қасиетін жоймаған өнер. Көшемі Әлихан Бөкейхан айтады, елдің тұрмысын, тілін, мінезін білмеген кісі көш басында алып жүре алмайды дейді. Яғни елдің тұрмысын, тілін, мінезін білдіретін кешегі бабалардан қалған шешендік сөздер, шешендік толғаулар, шешендік өнердің өн бойында жатыр. Ендеше біз сол мұралар арқылы біздің өнегелі өткенімізді танып, бүгінгі күні сол мұраларды қалай қолданамыз, келешек ұрпаққа қалай жеткіземіз деген мәселені осындай нақты іс-әрекеттер арқылы жүзеге асырады. Ұятсыз арсыз салтыңнан қалғып та кетер артың.